Ал қазір әрпесім Лаура Беғали әзірлеген «Жұлдыздар жарқырайды» жобасын көріңіздер. Қазақтың әнші жігіттері енді жаппай қыз затуға көшті ме? Сұранысқа орындап бердесе, жігіттер де орындап береді. Олар сонда сыңсу айта ма? Бір әннің сөзінде ұятсыздық болсам дейді. Қыздың қолынан ұстасақ мейлі. Ал атышулы рэпер Жан Ахмадиев қыз ұзатуды кәсіпке айналдырған жігіттерге не дейді? Мен қазір таңда қыз ұзатып жүрген жігіттерден намысыз еркектердің қатарына жатқызамын. Қайрат Нұртастың әйелінен қалыспай Төреғалидің жары толқында ән айта бастаған ба? Квартетінің әншісі Айдар Тұрғанбек 2 жылдан бері қыз ұзату тойларының сәні болып жүр. Қуанышты шараның басында қалыңдықты ортаға алып шығып, соңында қарындасқа тілек, қарындасым қарлығашым, Айша атты әндермен қызды ұясынан ұшырып, жат жұртқа табыстап береді. Әнші бұл әндерді табыс көзі үшін жаздырған. Содан мен айттым. Содан бүкіл қазаққа ұнап кетті, бүкіл қарындастарымызға ұнап кетті, бүкіл қыздарға, жаңа бүкіл әншілерге де ұнады, бүкіл халыққа ұнап кетті. Танымал әнші Айдар осы уақытқа дейін 45 қызды ұзатып үлгерген. Осылайша қыз ұзатудан рекорд орната білген әншіден қалыспай, шоу-бизнестің өзге де ер азаматтары сыңсуға сарындас ән жаздыра бастаған. Солардың бірі хит әнші Мұхтар Ханзада. Ол ақ келін атты әнмен қыз ұзатпақ ниетте. Ақ келін деген бұл қызға да келінге де арнай өсиет болып жазылған. Келін келін, ай келін, ақ батаға бай келін, өзге үйде туылып, өз үйіңе келгенің деген сияқты бір үлкен жақсы сөздері бар ішінде. Енді сұранысқа орындап бердесе, міндетті түрде орындап беремін. Жігер Ауыппай жазам деп атқан. Одан кейін жаңағы меломен тобындағы тағына Қайрат бауырымыз ол да жазған. Бұда тұрған ештеңе жоқ. Ал атышулы рэпер Жан Ахмадиев ер азаматтың қыз ұзатуы ерсі көрінеді. Әрі салт-дәстүрімізге сай емес деп кесіп айтты. Мен қазір таңда қыз ұзатып жүрген жігіттерден намысыз еркектердің қатарына жатқызамын. Себебі атам заманда ер азамат ешқашанда қызды ұзатпаған. Ондай салтымызда да дәстүрімізде де жоқ. Менің әйелімді егерде еркек адам ұзатып, мә жәке мынау сенің әйелің деп әкеп беріп тұрса, маған орысша айтқанда неприятно, шын айтайын. Ол деген бассыздық, ол деген ұятсыздық. Бұндайға Айдардың айтары өз уәжі бар. Бұл бір ұят нәрсе санайтын ештеңе жоқ. Бір әннің сөзінде ұятсыздық болса мейлі, қыздың қолынан ұстасақ мейлі, қыздың ешқандай жеңгесі шығарып салады, біз тек әннің аясында әнімізді айтып тұрамыз. Соңғы уақытта әнші Қайрат Нұртастың жары Жұлдыз Әбдікәрімованың ән айтып сахнаға шыққаны сол-ақ екен. Артынша әнші Төреғали Төрәлінің әйелі Толқын Тұрарбек қызы сыңсу атты ән жаздырып, оны көпшілікпен бөлісті. Жақында Төреғалидің қарындасы тұрмысқа шыққанда орындаған әнін YouTube арнасынан 60 мың адам тыңдап үлгерген. Қазақ әншілерінің үйде бала бағып отырған әйелдерінің өнерлерін елге паш етуме, әлде екі әнші арасындағы бәсекеме, ол жағы беймәлім.